Все, басталды. Бір сабақ қалды. Сонымен болды. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Құрметті жақсылар, егер де менің даусым жақсы естіліп жатса, онда естіліп жатыр деп айтып отырыңыздар. Бізде әлі де уақыт бар, 5 минут. Басқалардың кіргенін күтіп отырайық, күте тұрайық. Жо, енді өркен аға енді басталып отыр, енді басталып отыр. Сабағымыз қазір басталады. Бізде әлі кішкене 2-3 минуттай уақыт бар. Сол себепті адамдарды күтіп отырмыз. Кірісін деп. Менің жақсы даусым жақсы естіліп жатса, онда плюстарыңызды қойып отырыңыздар. Мен білейін, мен және де басталды, басталды, енді басталып отыр. Енді ше. Дауыс қалай дауыс? Дауысымызды дұрыс табай. Қайырлы кеш, қайырлы кеш. Баршамыздың ала дала білімімізді арттырсын. Жақсы естілсе, онда жақсы. Бізде бүгін кезекті өзіміздің 3-ші дәрісіміз. Я кеше Алма ханым мен сіздер дәл, зәл, ро, зә әрібін алған болатынсыздар. Роза әрбін алған боласыздар. Енді қазір бізде жаңа әріп алатын боламыз. Ва алейкум ассалям ва рахматуллахи ва баракатух. Әддәрсу
Sadis. الدرس السادس. Алтыншы дәріс деген мағынаны білдіреді. Яғни бізде қазақта алтыншы, жетінші, сегізінші, тоғызыншы деген нелер сабақ сатылады, я сақталады, жіберіледі. Тоғызыншы деген сөздер, яғни араб тілінде сәдис, әсәни, әсәмин, әсәлис деген мағынада айтылады. Оны, оған жетеміз, Алла қаласа. Олай болса, біздің уақытымыз басталды. Біз өзіміздің бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Мен өзімді алдымен таныстырып өтейін. Нақты айткені адамдар бағана WhatsApp-та да көбісі жазып отыр екен. Бұл қалай болғаны, Алма ханым бізге өтпей ма деген үлкен наразылықтар да туындап жатыр. Мен түсінбедім деп айтып отқан адамдар да туындап жатыр. Яғни мен өзімді бүгін 16-шы, 17-шы группаға өзімді егжей-тегжейлі таныстырып өткен болатын. Егжей-тегжейлі таныстырып өткен болатынмын. Бізде енді Құран ілімінен, көбінесе Құран ілімінен нақты отырған мұсылман бауырларымыз енді барынша әріптерге нақты, таза, ашық, анық тоқтайтын боламыз. Алма ханымның программасы тура мен өтіп отқан программа. Оның көксін түсіндіріп атқаны, мен түсіндіріп атқан нәрсе, сол себепті ол арамызда ешқандай анандай бір жер мен көктей айырмашылық жоқ. Сол себепті егер де байыппен түсіндір десеңіздер, байыппен түсіндірейік. Егер де тез түсіндір десеңіздер, тез түсіндірейік. Егер де практика кішкене өтейік десеңіздер, онда практика өтейік. Сол себепті бізбен жалпы сіздерге қандай ыңғайлы, солай істейтін боламыз. Кеше біз, кеше сіздер, мынау дәл, зәл, ро, зә әрпін алған болатынсыздар. Бүгін Алла қаласа біз мынау әріптер алатын боламыз. Сіздер нөлден бастап отырсыздар. Маған я көбінесе солай айтып еді негізінде. Мынау 16-шы, 17-шы топтар да 0-ден бастаса қалай болады екен? Болды, байыппен түсіреміз. Негізі мынау 16-шы, 17-шы топты жалпы 0-дан бастасақ дұрыс болар еді. 0-дан. Кәдімгі әлифтен бастасақ. Өйткені кеше Алма ханым сіздерге осындай төрт әріпті жіберіпті мынау. Дәл, зәл, ро, зә деген. Ро, зә деген. Сол себепті біз нақты бағана бір әпкелеріміз айтқан еді. Нөлден бастасақ дұрыс болар еді. Біз өйткені білмей жатырық. Кеше өтті ғой әріпті. Кеше осы әріптерді өтті сіздерге. Дәл, зәл, ро, зә деген әріпті. Бүгін біз өтетін әріптер мұны. Негізі біз өтетін әріптер бүгін мұна болу керек. Бүгін син болу керек өтетін әріп. Содан кейін шин болу керек. Сот әріпі болу керек негізі өтетін. Уағалейкум ассалам. Сосын дот әріпі. Осы қызыл боям тұрған әріпті өту керек едік біз негізінде. Егер де қазір енді көріңіздер, басынан бастайық дейтін адамдар болатын болса, бәрі. Онда басынан бастайық.
Өйткені мына жақта нольдан бастаған адамдар бар екен. Жоқ, қосып оқыды, оқы, иә, оқыды, үйренеміз ол өзінің несімен. Әріптер көрінбей тұр деді. Жарайды, былай асып қояйық. Міне. Әріптер көрінді ма енді? Олай болса біз бітеміз. Нақта осы әріпке дейін өткен кісілер бар екен. Сол себепті біз ол кісілердің хақысына кіріп кетпес үшін әрі қарай жылжимыз. Яғни біз қазір көріп тұрғаныңыздай осы қызылмен бояп қойдым. Қызылмен бояп қойдым. Осы қызылмен бояп қойған әріптерді өтеміз біз. Иә, оған дейін сабақтарды қарап шықсаңыздар болады. Олай болса біз түсіндік, басқалардың несіне кіріп кетпес үшін біз деген басынан бастамаймыз. Өйткені ол кісілер де өтіп келатты осы уақытқа дейін. Басынан бастасақ ол дұрыс болмайды. Ең дұрысы сол видеоларды тауып, сақтаулы тұрған видеоларды көріп, сол видеоларды жібереміз. Сол видеоларды сіздер көресіздер. Олай болса бисмиллахиррахманиррахим уассалату уассаламу аля расулилла мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ва ман иттаба иля яумиддин. Бүгін біз біздің төрт әріпті аламыз. Бірінші әріпіміз син. Син. Екінші әріпіміз шин. Үшінші әріпіміз сод. Сод. Төртінші әріпіміз дод. Дод. Осы төрт әріпті алатын боламыз. Басынан бастап қайталайық. Мен қазынан кеңінен ашам. Сіздерге көрінбей тұрса. Былай ашып қояйық. Міне. Басынан бастап кешегі әріптерден бастап қайталайық. Сіздер мен қайталаймын. Сіздер менің артымнан қайталайсыздар. Әлиф. Әлиф. Бә. Бә. Тә. Тә. Сә. Сә. Көрдіңіздер, менің аузым, ернім, екі ернім қалай қарқынды түрде қайналып отыр. Яғни ауызды екі ерінді бір орынға қойып қоймау керек. Оны кеңінен, егер де езуіні тартатын жер болатын болса, тарту керек. Оны алдыға шығаратын жер болатын болса, шығару керек. Джим. Хә. Хә. Хо. Хо. Дәл. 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 Ро. Ро. Зә. Зә. Син. Син. Шин. Шин. Сод. Сод. Дод. Дод. Келесі кезекте бізде көріп тұрғаныңыздай алдарыңызда син әріпі. Бізде мақсат былай. Ең алғашқы біз әріпті үйренуіміз үшін
Бүгінгі сабағымыздың мақсаты мынандай. Бірінші әріпті тану. Бірінші нәрсе ол әріпті танып алу. Екінші нәрсе сол әріптің қай орнынан шығатынын анық ашық көру. Иә, қай орнынан шығатын әр әріптің ауыз екіде өзінің орны бар, сол орынға қою. Үшіншісі әріптің жазылатын орнынын көру. Сөздің басында қалай жазылады, сөздің ортасында қалай жазылады, сөздің соңында қалай жазылады. Содан кейін практикалық жұмыс. Міне біздің бүгінгі сабағымыздың мақсаты осы. Уағалейкум ассалам ва рахматуллах. Кеттік, олай болса, бүгінгі біздің бірінші әріпіміз ол син әріпі. Син әріпі шығару үшін, ол әріпті шығару үшін не істеуіміз керек? Біз езуімізді, екі езуімізді сыртқа қарай тартуымыз керек. Сыртқа қарай тартамыз. Осылай күлген секілді қыламыз. Син. Содан кейін бұл әріп сақау шықпау керек. Зо секілді шықпау керек. З секілді шықпау керек. Яғни өзінің орнынан сықырып шығу керек. Осы әріпті дұрыс шығару үшін біз не істеуіміз керек? Деп көп айтуымыз керек. Сықыру керек яғни. 0-дан бастап жатқандар, қайталап айтам. 0-дан бастап жатқан адамдар, сіздер алдағы уақыттағы сабақтарды табасыздар, яғни жібереміз. Сол уақыттағы сабақтарды сіздер көріп аласыздар. Мына жақта отырған адамның 60% осы әріпке дейін өткен. Ол сіздер кірген үшін сіздерді бәріңізді тоқтатып қойып, сол әріптен басына біз бастай алмаймыз. Өйткені басқа кісілердің ақысына кіріп кетеміз. Олар ол кісілер қайтадан басынан басталып жүрмейді ғой. Сол себепті сіздер артта яғни бірінші сабақтан бастап видеолар бар Алма ханымның. Алма ханымның бірінші сабақтан бастап осы сабаққа дейін жіберген видеолары бар. Сол видеоларды көресіздер. Керек болса, син әріпі осылай шығу керек. Яғни ашық, анық, сықырып шығу керек. Син. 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 Мысалы келтіретін болсақ, мақта сә, си, су. Сә, си, су. Біз не істейміз? Яғни бізде фатха, ә деген дыбысты береді. Кәсра, и деген дыбысты береді. Кәсра, и деген дыбысты береді. Домма, у деген дыбысты береді. Сә, си, су. Бұл енді бізде Құраннан мысал келтіретін болсақ, Құранда, не Құранда мысал келтіретін болсақ, мысалы бисмиллахиррахманиррахим дегенде бізде қалай? Көбінесе осы сыны бізде қазақша с секілді шығарамыз, яғни сақау сыға ұқсатып шығарамыз. Мысалы бисмиллахиррахманиррахим дегенде біз көрсе сіздерде қандай сақау шығып жатыр. Ал оны таза шығару үшін біз не істеуіміз керек? Мына ерінді екі жаққа тартуымыз керек. Қараңыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Қараңыз. Бис дегенде осындай с ашық, тап таза, еш нәрсеге кедергі келтірмей орнынан шыға керек. Сол кезде сіздің арабша с әріпіңіз, син әріпіңіз шықты деп есептей беріңіз өзінің орнынан. Басқа да аяттарда, басқа да жерлерде осындай ашықтай, анықтай бұл әріпке ерекше тоқтау керек. Түсінікті болды деп ойлаймын. Бұл әріптің шығару орны, орнын көрсетті, қалай шығару керек екен, қалай шығару керек екен. Құраннан мысал келтірдік. Юас ви суфи. Нас сүресін білеміз ә бәріміз ә. Сол кезде Юас ви суфи деген аят бар. Нас сүресінде
Юас уисуфи уәсуәса етті деген аятта сол кезде юас уисуфи деп айтып бізде көбіміз с деген әріппен кетеміз. Ол негізі дұрыс емес. Яғни сіз олар ол әріпті дұрыс айтқан болса юас уисуфи деп таза шығару керек әріпті. Келесі слайдымыз бізде егер де біз әріпті тексергіңіз келсе қай жерде тұрғанын біз оның үстіне сукун қоямыз. Яғни әріпті таза шығару үшін оның үстіне сукун қоямыз да сосын тексереміз. Қараңыздар. Мына жерде тұр. Бәс. Көрдіңіздер? Бәс. Осылай шығару керек. Бәс. Сына шығарғанда сіздер сықларыңыз кішкене сықырып шығу керек. Таза, ашық, анық шығу керек. Бәс. Бәс. Мысал келтірейік. Нақты шәдда мен. Шәдда дегеніміз не? Шәдда дегеніміз не? Шәдда дегеніміз осындай бір аляма. Аляма дегеніміз белгі. Яғни егер де осы белгі қандай да бір әріптің үстінде тұратын болса, ол әріптің ішінде тағы да бір с бар деген сөзді білдіреді. Яғни екі с-ны арабтар бірден бүйтіп жазып тастамай, бір әріп қылып жазып, тек қана оның ішінде екі әріп бар екенін білдіртіп, осындай не қойған? Аляма қойған, белгі қойған. Енді ол екі әріп бар екенін білу үшін біз не істеуіміз керек? Сол әріптің үстінде осындай шәдда тұрған кезінде тежеуіміз керек, ұстауымыз керек кішкене. Қараңыз. Мысал келтіремін. Бәссә. Бәссә. Бәсси. Бәсси. Көрдіңіздер? Мен сә әріпін кішкене ұстап тұрмын. Бәсси. Бәссу. Бәссу. Түсінікті болды деп ойлаймын. Яғни сіздер мен айтқан секілді артынан қайталап отырыңыздар. Келесі слайдымыз бізде қалай жазылу орны мақсатымыз иә мақсатымызбен келе жатыр қазір біз деген біз не істейміз дегеніміз біріншісінде махраж орнын тексердік иә содан кейін не істедік оны яғни махраж орнына мысал келтірдік енді біз орны сөздің басында қалай жазылу керек сөздің ортасында сөздің соңында қалай жазылу керек соны тексереміз қараңыздар син әріпі сөздің басында жазылған кезде осындай күйде жазылады осындай күйде жазылады оның үш мынандай төбешігі болады міндетті түрде оның үш төбешігі қалмау керек бұл синнің төбешіктері бірақ мынандай басындағы мынандай жоқ болып кетеді яғни мынаның құйрығы бар еді бірақ алдындағы әріп келген кезде ол құйрық яғни несі арт жағы былай жоқ болып кетеді яғни сіз алып келмейсіз былай алып келіп ананы жабыстырып мынаған құшақтатып істемейсіз тек қана несіз сол әріпке бүйтіп жалғастырып кете бересіз бірақ алдындағы мынау үш төбешік сізде болу керек. Бұл үш төбешікті жазу үшін ешқандай қиындық жоқ. Былай, былай, былай жазасыз және де жалғастырып кете бересіз. Мысал келтіретін болсақ, мысалы син нун. Мысалы син нун жас деген мағына білдіреді. Син нун жас. Син нун жас. Мысалы мынаның ішінде екі нун бар, иә? Екі нун бар мынаның ішінде бұны жасырып мынандай белгі қойып қойған сол кезде біз не істеуіміз керек оны кішкене ұстауымыз керек қараңыз син нун син нун сөздің басында түсінікті иә енді сөздің ортасына келетін болсақ қараңыздар сөздің ортасында син әріпі осындай күйде жазылады осындай күйде жазылады оның үш бағана төбешігі міндетті түрде қалмайды және де мынандай арт жағы мынандай кішкене созылады көрдіңіздер иә үш төбешігі міндетті түрде қалмайды мен сіздерге ескертетін нәрсе үш төбешіктен бір төбешік қылып жазып қоятын болсаңыз мынаны жазбай қалатыныңыз онда ол син болып есептелмейді оны біреулер яй деп ойлап қалуы мүмкін немесе бә деп ойлап қалуы мүмкін точкалары жоқ сол себепті оның үш төбешігін міндетті түрде
жазып жүрү керек. Син әрпі әсәсун. Мысалы келтіретін болсам, мысалы қараңыз, ортасында келіп тұр. Әсәсун. Яғни негіз. Бір нәрсенің негізі. Мысалы, исламның негіздері деп айтатын болсақ, әсәсул ислам. Әсәсул ислам. İslam'ın негіздері. İslam'ın 5 негізі var ya, білеміз. Зекет, намаз, қажылық, ораза. Осындай негіздерді, негізді, әсәсун деп айтады. Сөздің ортасында бізге түсінікті. Енді сөздің соңында келетін болсақ, қалай жазылады екен? Міне көрдіңіздер, сөздің соңында син әріпі ешқандай өзінің несін, фигурасын, несін жоғалтпайды. Яғни келбетін жоғалтпайды. Дәл қайтадан өзінің келбетіне оралады осындай күйде. Соңында тек қана, соңында сүйді оралады. Міне. Ро сун. Ро сун. Бас. Ро сун бас. Ро с деп айтсаңыз да болады. Мына артындағы тануин, бұл тануинді не дейді? Бұл тануинді, яғни араб тілінде есімдіктің үстінде қай бір сөздің үстінде осындай тануин көретін болсаңыз, ол есімдік, етістік емес. Яғни есімдік, етістік емес. Бас. Ро сун бас. Келесі біздің слайдымыз. Міне, біз қазір не істедік? Құрметті оқырмандар, біз қазір син әрібін өзінің орнына қойдық. Біріншіден, шығатын орнына қойдық, син әрібін. Оның түрімен таныстығыңыздар. Яғни ол қалай шығу керек, көрдіңіздер. Махрадж орнын көрдіңіздер. Махрадж дегеніміз не? Махрадж дегеніміз ол хорожа деген сөзден шығып тұр. Яғни шығатын орын. Ол әр әріптің мына асқазаннан бастап тілдің ұшына дейін бітетін шығатын орны бар. Яғни сол әрбір әріп өзінің орнында шығу керек. Егер де әрбір әріп өзінің орнында шықпайтын болса, ол, яғни сіз әріптің хақысын бермедіңіз. Сіз Құран оқысаңыз, ол бірден білініп тұрады. Бірден білініп тұрады. Сол себепті бұл син әрбін егжей-тегжейлі түсіндірдік және де оны өзінің орнына қойдық деп ойлаймын. Келесі бізде слайдымыз шин әрпіне арналған. Шин әрпі дәл сол син әрпі секілді. Түрін көрдіңіздер ме? Түрі тура сол шин син әрпі секілді. Бірақ деген нәрсе бар. Оның үстінде мынандай 3 нүкте бар. Бұл 3 нүкте еш қалмайды шин әрпінен. Бұл шин әрпінің арнайы өзіне арналған нүктесі. Мүлде қалмайды. Яғни син шин әрпін мен танысатын болсақ, шин әрпі шығатын орны қайтадан біз не істейміз? Міне, осылай ғой. Бұл сөздіктер сіздерге жіберіледі алдағы уақытта. Росун голова. Бас. Шин әріпі қалай шығады? Біз шин әріпін шығару үшін біз өзінің ол әріпті өзінің орнына қойық. Яғни езуімізді қайтадан не істейміз? Тартамыз. Сол кезде біз әріпті шығару барысында әріп шығуына ештеңе кедергі келтірмеу керек. Сіздің бағана сақаулығыңыз, сіздің бағанағы Т әрібі ма, ар жағында тұрған Б әрібі ма, сондай нәрселер кедергі келтірмеу керек. Ол емін еркін өзі шығу керек. Сіз егер қараңыз маған, егер де сіз шин әріпін жай аузыңызды тартпай аузыңызды дәл осындай күйіп қалпында шығаратын болсаңыз, әріптің хақысы кейбір хақылары мына екі ернің ішінде қалып қалады. Сөйтіп ол не? Сіз Құран оқылғанда ол білініп тұрады ол нәрсе.
яғни көріксіз болып тұрады да. Ал егер сіз аузыңызды созатын жерде созып, алдыға шығаратын жерде шығарып, тартып отыратын болсаңыз, онда сіздің Құраныңыз да сөйлегеніңіз де ашық, анық, түсінікті болады. Қараңыз. Шин әрпін шығару үшін шин деп тарту керек. Шин. Қайталайын, қайталаймыз. Шин. Шин. Мысал келтіретін болсақ, қараңыздар, фатха мен ша, ши, шу. Ша, ши, шу. Ша, ши, шу емес. Жіңішке, иә? Ша, ши, шу. Енді қараңыздар, мысал келтіретін болсақ Құраннан. Құранда шин әрпі келетін сүре қай сүре? Уаш-шамси ва духаха. Иә? Осындай бір сүре бар. Уаш-шамси ва духаха. Иә, кәдімгідей шие дегендегі, бірақ шығарған кезде, оны шығарған кезде ашықтай ешқандай кедергі келтірмей шығару керек. Ш, ш деп. Көбінесе бізде кедергі келтіретінде мына екі ерін кедергі келтіреді. Сол себепті осы екі ерінге қарап отыру керек. Ш, ш. Мысалы келтіретін мысал. Қазір мен сіздерге мысал келтіремін. Уаш-шамси ва духаха деген айтқан дұрыс па? Әлде уаш-шамси ва духаха деп айтқан анық па? Екеуінің анықтығын қараңыз. Былай айтқанда децибел деген нәрсе бар ғой. Біреуі таза, біреуі былай бірдеңе мешат етіп тұрады. Сол бірдеңе мешат етіп тұрған нәрсе екі ерін болмасын деп айтқаным ғой сіздерге. Яғни қараңыз. Шамси, уаш-шамси, уаш-шамси, уаш-шам, шамси дегенді бағана өттік, иә? Екінші дұрыс, иә. Уаш-шамси ва духаха. А енді қараңыздар, мен былай эмоциясыз аузымызды дәл сол күйінде қалдырып айтатын боламын. Уаш-шамси ва духаха. Жай ғана, жай ғана, яғни шығатын болады ол. Иә, әріптің ш әріпін жіңішке айту керек. Уаш-шамси дегенде. Сол кезде сізде шин әріпі ашық, анық шыққан болады. Кедергі келтірмей шығару керек. Түсінікті, иә? Олай болса, біз өзінің орнына қойдық, мысал келтірдік Құраннан. Олай болса, келесі слайдымызға өтетін болсақ, қараңыздар. Келесі слайдымызда бізде ши әрбін тексеретін боламыз. Қараңыз. Бәш. Көрдіңдер ма? Бәш. Бәш. Иә. Дамма мен домма мен жуандау айтылады. Домма мен жуандау айтылады. Шу. Қараңыз. Шу дегенде, шу дегенде домма мен жуандау басталады. Өйткені не істейді? Ауыз деген алдыға қарай тартылады. Естеріңізде болсын. Сіз касран айтатыныз болсаңыз, касран айтатын болсаңыз, ауызды кеңінен ашып айту керек. Касран айтатын. Фатхан айтатын болсаңыз да солай. Ауызды кеңінен ша, ша деп кеңінен ашу керек. Дом айтатын болсаңыз, ауызыңызды алдыға қарай барынша тарту керек. Шу, шу. Сол кезде сіздің әрбіңіз ашық, анық шығатын болады. Келесі, біз сөзімізді тексерейік. Әрбімізді тексеру үшін, я, оның үстіне не істейміз? Сукунды қоямыз. Бәш. Көрдіңдер ме? Бәш. Сіздер менімен қайталаңыздар. Бәш. Бәш. Оны шаддамен тексеретін болсақ, бәшша. Бәшша. Ұстаймыз, тежейміз. Бәши. Бәши. Бәшу. Бәшу. Көрдіңдер ме? Осылай анық ашық шығу керек. Эмоциясыз, ешқандай бір нәрсесіз бүйтіп бәшша, бәши, бәшу деп ина касраңыз деген ыға ұқсап, аңыз деген аға ұқсап шығатын болса, ол қазірден бастап сіз осылай үйренетін болсаңыз, онда сол күйінде қалады сіз. Ертең Құран оқысаңыз да сол күйі оқисыз. Бүкіл нәрсе де сол күйінде қалады да. А егер сіз қазір мына шығарып жатқан кезде өзінің орнына қойып, хақысын беріп шығаратын болсаңыз,
Onda sizdin әрбіңіз әр нәрседе өзінің орнына шығып отырады. Мына ол үшін десе керек, мына ауызды қимылдату керек. Яғни ауызды шаршату керек. Мына екі ерінді шаршату керек. Қараңыздар енді келесі. Бізде Шин әрпі басында келген кезде басында сөздің басында тура бағанағы син әрпі секілді тек қана бағана не өзінің үш нүктесі бар, ия? Үш нүктесі қазірден бізде көбінесе анандай нәрсе бар. Сөзді жаттай алмаймын. Мен әріптерді жаттай алмаймын. Ажырата алмаймын деген адамдар бар. Осы оларға айтарым. Сіздер бір нәрсені жаттау үшін соның ерекшелігіне қарай жаттау керек. Яғни ерекшелігін тауып алу керек та, солай жаттау керек. Мысалы, ерекшелігі. Шин әрбінде мындай үш нүктесі бар, жабысып қалған. Бітті, солай есіңізде сақтап алыңыз. Сізден есіңізден шықпайды. Оны былай бір көріп кету, сол күйінде қалады ол. Сол себепті қазірден міне сабақтан ықласпен тыңдап, сабақты ықласпен, бүкіл ниетпен тыңдайтын болсаңыз, сіз ертең басқа сабақты қайталаған жағдайда, сіз бұл сабақ есіңізде қалып қалады. Өйткені сіз не? Сабақты ықласпен тыңдадыңыз. Егер сабақты жай отыратын болсаңыз, болса тыңдап, радио секілді, онда сіз деген ертең ноутбугыңызды жауып та ертең барып не қылсаңыз, ол шин әрпі сіздің син әрпі болады, син әрпі сізде шин әрпі болып ойнап жүре береді. Сол себепті қазір мына сабақта бүкіл фиксацияны қазір сабаққа қой керек отырған ілім мәжілісінде. Қараңыздар, син әрпі бізде тура бағана не дедік? Син әрпі тура секілді жазылады. Мысалы, шарутун. Шарутун. Сөздер жазып отырыңыздар. Шарутун. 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 Яғни шарт деген сөз. Қазақ тіліндегі шарт деген сөз, яғни шартун. Шартун деп айтсаңыз да болады, және де шарт деп айтсаңыз да қателеспейсіз. Бірақ сөйлеген кезде желательно не істеу керек? Тун аяқ жағы тануынды айтпай қой керек. Шарт деп айта салу керек болды. Хәл юджеду айндаке шарт. Сенде бір қандай да бір шартың бар ма деген секілді. Түсінікті, сөздің басында. Енді сөздің ортасына келетін болсақ, сөздің ортасында көріңіздер, мысалы, тура осылай мына жазылады бағана син әрпі секілді, және де үстінде бағана үш нүктесі қалмайды. Бұл үш нүктесі өмірінде қалмайды. Бұл өзінің қалы өмірлік болды сол. Шин әрпі үш нүкте деп. Үш былай жаттап алған дұрыс та, шин әрпін. Яғни үш төбешіктің үстіндегі үш нүкте деп жаттап алсаңыз, кішкене оңай болады да ертең. Көрсеңіз де бірден бүйтіп еске түседі да. Хошабун. Отын. Ятини хошаб, яғни маған отын ақ беш деген секілді. Саахриқул байт. Үйді жағып жіберейін. Сонда хошабун не болады бізде? Отын. Хошабун. Негізі хошабун тақтайға да айтылады. Хошабун рутбун негізі отын. Хошабун бізде негізі нақты дырава деп жазып қойыпты. Бірақ дұрыс емес ол. Драва деп жазып қойыпты, бірақ хошабын бізде негізі тақтай болу керек. Қателестік деп ойлаймыз. Хошабын тақтай негізі. Мына сүйретке негізі тақтайын сүйретін қойып беру керек. Жақсы. Хошабын тақтай. Ал негізі отынды біздің ротабын деп айтады. Ортасында көрдіңіз бе, бізге мысал ретінде не берген? Хошабын деп берілген. Сөздің ортасында шиннің рөлі қандай, түрі қандай көрсетіп тұр, иә? Келесі сөздің соңында шин әрпіміз дәл син әрпі секілді жазылады, тек қана үстіндегі несі нүктесі қалмайды, қалмайды артынан. Душун. Душ. Душун. Душ. Душ.
Duşun, duş. Түсінікті. Міне, құрметті оқырмандар, бүгін мен сіздерге екі әріпті егжей-тегжейлі, яғни қай орнына шығу керек, оның орны қайда, Құраннан мысалдар келтірдік. Осы екі әріпке және де орындарын көрдік, қай жерде қалай жазылу керек. Енді біздің кезекті өзіміздің неміз, не? Әрібімізге келдік. Кезекті әрібіміз не? Солт әрібі. Солды. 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 Солт әрібін шығару үшін біз сіздер қазір мені мұқият тыңдайсыздар яғни. Солт әрібін шығарамыз қазір. Бәріміз бірге осып, жабылып жатып осы солт әрібін шығарамыз. Мұқият тыңдау керексіздер. Және мен айтылып жатқан нәрсені істеу керексіздер. Солт әрібі әдемі шығу үшін сіздерде мен айтылған нәрсені істеңіздер. Қараңыздар. Солт әрібін шығару үшін не істейміз? Солт әрібін шығару үшін біз тіліміздің ұшын астыңғы тіс бар ғой. Астыңғы тістің іш жағының етпен астыңғы тістің іш жағының етпен тістің ортасына ұстаймыз. Енді мен айтып жатқан нәрсені ұстап отырыңыздар қазір. Тіліңіздің ұшын астыңғы міне қараңыз. Енді қиналсаңыз Аружан ханым мені тыңдаңыз дұрыстап. Қазір бүйтесіз. Тіліңіздің ұшын астыңғы тістің іш жағының етпен тістің ортасына ұстайсыз. Именно өсетін жер. Тістің басталған жеріне ұстайсыз. Ұстадыңыз. Ұстап тұрыңыз солай. Содан кейін іштен озық жіберіңіз. Сізде осындай звук шығу керек. Дәл осындай звук, бәрінде осындай дыбыс шығу керек. Егер де ол тілін бағана астыңғы тістің іш жағының етпен тістің ортасына ұстап тұрса, тілінің ұшын ғана ұстау керек. Сол кезде сіздерде осындай дыбыс шығу керек. Боздықты шығарасыздар, яғни іштен қараңыздар. Солды. Енді осылай айтыңыз. Солды. Міне. Солды. Солды. Сіздерде болып жатыр деп ойлаймын мен. Солды. Солды. Міне дәл осы әріп осылай шығу керек негізінде. Со, си, су. Бағана мен көрсеткен секілді сіздер менен қайталайсыздар қараңыздар. Фатха мен. Со, касра, си, домма, су. Со, си, су. Со, си, су. Көрдіңіздер ме? Осылай ашық анық шығу керек. Бұны қайта қайта істеп, бағана мен көрсеткен орынға қойсаңыз, ол шығады ол әріп. Міне мына жерге көрсетіп тұр өзі. Сүйретті көрсеңіздер, тілін не істеп тұр, астына қойып тұр. Сөйтіп воздух шығарасыздар. Деп. Мен тексереміз қараңыздар қазір. Тексергенде былай тексереміз қараңыз. Бәлс тура бағана мен айтқан орынға тіліңізді қойыңыз. Бәлс сосын сықырыңыз. Бәлс. Ауызды яғни не істеу керек? Алдыға қарай тарту керек. Алдыға қарай шығару керек. Мына екі ерінді ауызды емес, екі ерінді алдыға қарай тарту керек. Бәлс. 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 Мен көріп тұрсыздар ә қазір бәріңіз. Бәлс. Бәлс. Тура осындай дыбыс шығу керек сіздерде. Иә, тіс пен ет қосылған жерден мүлдем алмай айтамыз. Соды. Соды. Яғни шығару үшін ол деген дыбысты шығару үшін біз соққа ұстауға мұқтажбыз. Сол дыбысты шығару үшін біз сол жерге ұстауға мұқтажбыз. Сосын алдыға қарай үрлейміз оны. Сіз бірінші соны үйреніп алыңыз. Содан кейін соды деп дот аяқ жағын дот айта саласыз. Соды. Соды. Сода деп. Қазір мысал келтіреміз Құраннан. Қараңыз. Құранда қай жерде мысал бар? Құранда ас-солихина вас-солихат деген, иә? Салихалылар әйелдер мен салихалы ерлер дегенде ас-солихина вас-солихат көрдіңіздер? Сол сол деп келеді. Сол сол.
Sol, sol. Solihin, solihat. Осында бірінші әріп не ол? Со әріпі. Кеттік былай мынаумен тексерейік енді. Бәлсо. Бәлсо. Яғни сіз деген о деп айтқан кезде сол тіліңізді сол жерден ала саласыз. Аласыз аласыз да сол оды, оны шығара саласыз болды. Ешқандай қиындық жоқ, қараңыз. Бәлсо. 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 Болды. Бәлси. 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 Бәлсу. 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 Түсінікті деп ойлаймын. Сот әріпі сөздің басында қалай жазылады? Сот әріпі көріп тұрғаныңыздай, сот әріпі осындай күйде жазылады. Яғни бұның несі жоқ болып кетеді. Бағанағы өзінің аяқ жағы жоқ болып кетеді. Шығару да қиын болып тұр ма сізге? Міне шығаруда мысалы қараңыз, мына сөздің соңында әріптің артында анадай құйрығы бар ғой, сол жоқ болып кетеді алдыға қосылған кезде. Енді басында ол әрине ол қиын болады ол әріп. Мен сіздерге қайталап қайталап айтамын, сіздер де сот деп шығару үшін тек қана бағана мен айтқан тіліңізді мен айтқан орында қойып іштен воздухты шығарып жіберу. Қараңыз, тіліңізді тек неге қою керек? Астыңғы тістің іш жағына қою керек. Іш жағына қойғанда прям жабыстыру керек, оған қатты тигізу керек. Сосын деген воздухты шығару керек. Қараңыз, қайталаңыз менімен. Аузыңызды алдыға, еріңізді алдыға қарай шығарасыз. Міне осындай дыбыс шығу керек сізде. Әрине қиын болады ол, қиын болады ол, қиын, оңай нәрсе ештеңе жоқ қой. Бұл әріп негізі Құранда келетін ең маңызды әріптердің бірі. Бұны шығарсаңыз сіздің Құраныңыз да әдемі шығып тұрады. Сод. Енді сөздің басында дәл осылай бағана көріп тұрғаныңыздай жазылады. Тек мына аяқ жағы жоқ болып кетеді. Аяқ жағы жоқ. Соро болды. Мына етістік. Мына етістік өткен шақта етістік. Соро болды. Соро болды. Айналды, болды деген сөздер де келеді. Келесі бізде сөздің ортасында қалай жазылады? Сөздің ортасында көрдіңіздер, тура бағана басында секілді жазылады. Басында секілді жазылады. Тек қана алдындағы әріп келіп соған қосылады. Иә. Ағылшын тілін айтқандай дегенде, білмеймін, ағылшын тілінде ондай әріп бар ма екен, бірақ сіз деген бұл әріпті шығару үшін тіліңізді сіз өзінің орнына қойсаңыз болды да, сосын солай шығарсаңыз болды. Әр адамның тілі бар, яғни ол шығара алады. Сол орынға қоятын болса ол әріп не істеу керек? Өзінен өзі шығып кету керек ол. С -с -с деп жүрсеңіз шығады ол нәрсе. Сот. Сот деп. Иә, бұл үйреніп кетеміз әрине. Бірден бәрі болмайды. Сол себепті главный тілді сосын астына қойсаңыздар шығады олар. Енді келесі кезекте бізде әріптің жазылуы. Әріптің жазылуы ортасында, иә? Аслюн. Аслюн. Қараңыздар, қараңыздар.
сотты немен тексереміз. Сукунмен. Әлс люн. Әлс кірді. Әлс ұстайыздар. Әлс. Әлс. Ауызды осындай дыбыс шығу үшін біз ауызды жабу керекпіз. Кішкене екі ерін жабу керекпіз. Әлс. Екі ерінді жауып алдыға қарай шығару керекпіз. Әлс. Әлс люн. Әлс люн. Әлс люн. Әлс люн. Үйреніп кетесіздер иншалла. Иә, ағылшын тілінде солай қойып айтса енді мен ағылшын тіліне қаттандай зерттемеппін. Ондай әріп ағылшын тілінде қай әріп еді? Әлс люн. Білмейді екенмін ағылшын тілінде дәл сондай әріпті білмейді екенмін. Иә, шығып жатқан шығады ол әріп, негізі ол әріп шығу керек. Егер де тілді сол орынға қойсаңыз болды жетерлікті. Просто сол тілді қою керек те, тілді кішкене алдыға қарай тарту керек дегенде, яғни жабыстыру керек, қатты жабыстыру керек. Жабыстырып сол воздухты шығару керек, сосын шығады олар. Ладно, кеттік. Олай болса сөздің соңында қалай екен? Сөздің соңында сот әріпіміз дәл өзінің фигурасында, кейпінде еңеді. Көріп тұрғаныңыздай. Нэлсун. Нэлсун. Жақсы. Енді қазақша нэлсун тоже тексте. Қазақша текст. Ол текст болып қала береді. Жақсы, сіздерге былай ыңғайлы болсын. Былай оқып қояйық. Былай оқып қояйық. Ешқайсысы өзіне мешат етпесін. Былай оқып қояйық. Текст. Көрдіңіздер ме? Одан кейін бізге келесі, міне, біз құрметті оқырмандар, біз қазір сот әріпін не істедік? Өзінің орнына қоюға тырыстық. Қоюға тырыстық, өзінің орнына қоюға тырыстық. Мысал келтірдік оны Құраннан, яғни көрсеттік, егжей-тегжейлі жазылуын көрсеттік. Енді келесі әріп бізде соңғы әріпіміз, бүгінгі дәрісіміздің доп әріпі. Доп. Бұл әріпте де енді кішкене қиналасыздар. Бұл әріпте де кішкене қиналасыздар. Неге? Өйткені бұл әріпте ең маңызды әріптердің бірі. Араб тілінде ең маңызды әріптердің бірі. Және де ең сүйкімді әріптер, маған қатты ұнайтын әріптердің бірі осы әріп. Өйткені бұл әріпте ең маңыздылығы соншалықты Құранда бұл дұрыс оқылса, Құран әдемі шығады. Құлаққа дұрыс естіледі. Мен сіздерге бір нәрсе айта кетейін. Яғни сіз егер де кейбір адамдар Құранды ұзақ оқиды. Неге ұзақ оқиды? Өйткені олар әдемі шығарады. Әрбір дыбысты әдемі шығарады. Әрбір әріпті өзінің орнынан, өзінің хақысын беріп, касрама касра, фатхама фатха дұрыс шығарады. Сол себепті ол ұзақ оқуға тырса, ұзақ оқиды да. Өйткені оның оқып жатқаны өзінің құлағына жағымды болып жатады. Ал кейбіреулер бар, әріптерді дұрыс емес, біреуін созып жатады, біреуін былай шығарады, зыны сыға ұқсатып, зосын зыға ұқсатып шығарып жатады. Сөйтіп ол деген азар болса бір жарым сағат оқиды Құранды, содан кейін өзіне өзінің құлағы өзінің даусынан шаршап кетеді. Сөйтіп ол базар болса баратын жері сол 20 минут, 30 минут. Мысал ретінде, практика ретінде, мысалы қарилердің артында тұрсаң да, олар деген кейбір қарилер құлаққа сондай жағымды қып, яғни жағымды қып тұрып айтады. Олар тыңдаған кезде кәдімгідей тұрып тыңдай бересің. Қанша рәкағат оқысаң да тыңдай бересің. Ал кейбіреулер құлаға жағымсыз айтады да, сен намазды тез-тез бітпей ма деп сондай не қып кетесің, шаршап кетесің. Сол себепті бұл не айтып отырмын? Сол бұны айтып отқаным бұл бұны айтқаным, яғни
әрбір әріпті өзінің орнынан шығарған жағдайда сіз үлкен жеңістер жетесіз. Қараңыз енді бізде dot әрпіне келдік. Dot әрпін өзінің орнына қояйық. Dot әрпі қалай шығады? Бәріңіз мені мұқият тыңдап тұрыңыздар. Мұқият тыңдаңыздар. Dot әрпі қазір менің айтқаныма ересіздер. Қараңыздар. Тіліңізді үстіңгі тістің іш жағының алдыңғы жағына. Үстіңгі тістің алдыңғы тіс жағының қараңыз. Мына үстіңгі тіс болатын болса, мынау тіліңіз болатын болса, соның үстіңгі тістің іш жағының ұш жағына қоясың. Ұшына прям. Жабыстырасыз. Тура осылай. Былай тие керек. Былай тұру керек. Еріңізді тура осылай ұстап тұрасыз. Сосын сіз ұстап тұрған жағдайда не істейсіз? Ішінен воздух алып келесіз. Мынаға прям ауызға воздух алып келесіз. Және тіліңізді жібермейсіз. Сол кезде сізде мына екі бетіңіз мынандай томпаю керек, қараңыз. Деген секілді. Сіз не істейсіз? Воздухты алып келіп жатсыз, сіз шығаруға мүмкіндік беріп жатқан жоқсыз. Дот. Осы жерде тіліңізді ала саласыз. Тода. Тода. Тода деген секілді. Мен сіздерге қайталап айтамын. Яғни тіліңізді үстіңгі тістің іш жағының ұш жағына, ұшына қарай ұстайсыз. Жабыстырып тұрып ұстайсыз. Сосын іштен воздух жібересіз. Екі ерінге, екі бетіңіз воздухқа толы болып қараңыз. Сосын тіліңізді ала саласыз. Тод. Сол кезде сізде осындай тод деген дыбыс шығу керек. Тод. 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 Қайтадан жабыстырасыз бірақ. Алғаннан кейін қайтадан жабыстыра саласыз. Қараңыз. Тод. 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 Аласыз. Тод. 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 Мынау тіл, мынау тіс. Тод. Тод. Яғни осылай шығару керек. До, ди, ду. До, ди, ду. До, ди, ду. Фатха болғанда ашықта, яғни аузыңызды кең ашасыз. До, ди, ду. Келесі бізде не? Мысал келтіретін болса, мысал келтірмептік. Мысалы, Фатиха сүресін білеміз бәріміз. Валяддолин дегенде. Валяддолин дегенде. Көрдіңіз бе? Бізде Фатиха сүресінде не істейміз? Ауызды кішкене толтырамыз сөзге қарай. Яғни воздуха толтырамыз. Валяддолин. Бірден валяддолин деп айтып кетпейсіз. Яғни кішкене ұстайсыз оны. Яғни ұстайсыз деген бағана воздухты толтырасыз мына жерге. Валяддолин. Сол кезде шығу керек ол. Содан кейін қараңыз. Валдуха деген, иә? Валдуха. Валдуха сөйлесі. Валдуха. Валд дегенде, яғни ұстайсыз, яғни валд. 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 Көрдіңіз бе? Мен бағана тура айтқан секілді воздухты толтырған жағдайда осындай ол деген акум болу керек. Акум. Ауызда. Валдуха. Сосын шығарасыз. Валдуха. Түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі бізде. Келесі слайдымыз. Неге арналған? Балд. Қараңыз енді. Балдты тексеретін болсақ. Сіз балд деп тілдің әріпті шығару үшін сол ішінде ұстап қаласыз. Воздухты қараңыз. Belt. Belt. Ұстап қаласыз. Belt. Belt. Шығармайсыз сыртқа. Яғни ұстап қаласыз. Belt. Belt. Болды. Солай ұстап қаласыз. Яғни ол belt деп шықпау керек. Яғни belt. Belt деп ұстап қалу керек. Belt. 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 Қайтадан қайталаймыз. Belt. Belt. Ты, бел, ту.
сөздің басында dot әрбіміз, dot әрбіміз не дейді? Dot әрбіміз осындай күйде тұрады. Мынадай. Тура бағанағы сот әрбі секілді. Ешқандай қиындығы жоқ. Тек қана үстіне нүктесін қойып қойсаңыздар болды. Dobbun кесіртке. Dobbun кесіртке. Кесіртке. Bobun kesirke. Сөздің басында бізге мысал келтіріп тұр. Әрине, бұл берілген сөздерді өздеріңіздің арнайы неңіз болу керек, сөздік дәптеріңіз болу, сол сөздік дәптерге жазып отыруларыңыз керек, қажет. Келесі слайдымыз бізге сөздің ортасында қалай берілген. Сөздің ортасында дәл бағанағы дәл бағанағы не істейміз? Сөздің ортасында дәл бағанағы dot әрбімізді осылай жазамыз міне. Хлдорун. Осылай тұру керек. Хлдорун. Хлдорун. Яғни жемістер. Жеміс. Жемістер болу үшін бізге көпше түрін халдарават деген сөз керек, ол керек емес. Бізде мынау бір жекеше өзі тұрған кезде осындай тұрады. Холдорун жеміс. Сөздің соңында дәл бағанағы сот әріпіміз секілді жазылады, бірақ ешқандай айырмашылығы жоқ, яғни ол несет точкасы болады өзінің үстінде осындай болды. Ardun, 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 жер. Өзіміздің тілімізге жазайық. Жері. Жеңіс емес, күшті тамақ жасап отыр. Енді бізде осы енді әріптерді түсініктеп алайын. Әр әріптің өзінің орнына қойдық біз қазір. Әр әріптің көрсеттік қай жерде тұрғанын, қай жерге тұру керек екенін Құрандардан да мысал келтірдік. Сөздерді өттік, жазылуын көрсеттік. Енді бізде не істейміз? Бізде осымен төрт әріпті бітеміз осылай. Және де бүгінгі сөздеріңізді, сөздік дәптерлеріңізді ашып, бүгінгі сөзді жазып алыңыздар. Бірінші сөзіміз бізде, бұл қандай сөздер? Бұл араб тілі, қазақ тіліндегі ортақ сөздер, бірге ұқсас сөздер, араб тілінен енген сөздер. Қараңыздар. Дәфтарун. Дәптер. Араб тіліндегі дәфтарун деген сөз, яғни қазақ тіліндегі дәптер деген сөз. Дәфтарун, дәптер. Жазып отырыңыздар. Дәфтарун, дәптер. Енді басында әрине біз сіздер бірден бит күшті жазып кете алмайсыз. Басында араб тілін не істейміз? Біз салам сүйретке. Араб тілін әріптерін сүйретке салып алыңыздар деп айтсам дұрыс болады шығар. Өйткені басында әрине күшті жазып кете алмайсыз. Екінші сөзіміз бізде не? Китабун, кітап. Китабун, кітап. Китабун, кітап.
сөздерді жазып алыңыздар сөздік дәптерлеріңізге. Бұл сөздер әрине сіздерге керек болады. Ертең бәрі біткеннен кейін, тәжвид ілімін кішкене кіріп біткеннен кейін сіздерге осындай бір сөйлем беріледі. Құран сөйлем, Құраннан болған сөйлем болсын. Осы кітап кітап бар ішінде, сосын дәфтер деген сөз бар. Жалпы сөздер сөйлемдер келтіретін боламыз. Сол кезде сіздер бұл бұның мағынасын біліп тұрсаңыздар, сөйлемнің де мағынасын түсінетін боласыздар. Сөйтіп сіздер не арабша уже оқитын боласыздар. Және де қалямын. Қалам, қалам. Қалямын, қалам. Қалямын, қалам, иә, бізде қазақ тілінде қалам деген сөз ол қалям. Қалам деген сүре бар, иә, білесіздер Құранда. Қалям. Нун вал қалами ва ма ястурун. Иә. Нун вал қалами ва ма ястурун дегенде аяттағы қалям сөзі. Келесі сөзіміз бізде қандай сөз? Мақалатун. Мақала. Мақалатун, мақала. Мақалатун, мақала. Мына әріптер әрине сіздерге мә мына не деген әріп деп түсінбей жатқан шығарсыздар әрине. Бұндай әріптер яғни өтеміз алдағы уақытта тун тамарбута деген әріп бар, тануин бүкілін өтесіздер. Осылай жаттайсыздар. Мына жақта уайымдап жатқан кісілер де бар. Мен қосып оқи алмаймын, қосып үйретеміз, оқисыздар әлі. Оның бәрін үйренесіздер. Кішкене не істеу керек? Сабырлық таныту керек. Мәтнун. Мәтін. Мәтін деп айтсаңыз да болады. Мәтнун деп айтсаңыз да болады. Бірақ нун деген сөз ол яғни маздар. Маздар дегеніміз ол яғни ол не? Қазақ тіліндегі түбір сөзді білдіреді. У мен бітеді ғой аяқ жағы қазақ тілінде. Көру, жазу дегендегі. Сол секілді араб тілінде де маздар деген түбір сөз бар. Түбір сөзді білдіретін осындай тануын тұрады. Оны мәтнун деп айтсаңыз, ол яғни ол сіз деген түбір сөзді айтып жатырсыз деген сөз. Бірақ міндетті түрде айтудың қажеті жоқ ол. Мәтнун деп, мәтін деп айтсаңыз да қателеспейсіз, дұрыс болады. Келесі хаттун. Хат. Негізі хаттун деген сөзді бірінші болып көрдім. Негізі хат деген негізгі сөзі ол деген рисаля болады. Рисаля болады. Негізі хат деген нәрсе ол бізде рисаля болады. Міне, негізгі сөз ол. Хаттун дегенде бірінші көріп тұрған. Хаттун деген негізі пиджет деген сөз ғой, пиджет. Бір нәрсеге хаттун басқан кезде хаттун деген сөз пиджет деген мағынаны білдіреді. Негізгі хаттың негізгі несі мағынасы болса рисаля. Міне құрметті оқырмандар, бүгінгі бізде осындай сабақты өттік, қызықты. Син әріп, дот әріпіне дейін көріп тұрғаныңыздар. Дот әріпіне дейін өттік. Сабақ қызықты болды деп ойлаймын жалпы, және де әр нәрсені өзінің хақысына қойдық, өзінің несіне қойдық. Бізде не істеу керек сіздерде практика ретінде 5 қатар әріптерді 5 қатар жазу. Біз бағана өттік қой әріптерді. Соларды 5 қатар жазып, қолды жаттықтыру керексіздер. Сосын сөздік дәптерлеріңіз болу керек, әмінде түрте. Содан кейін жаңа сөздерді жазып, жаттау керексіздер. Осы сіздерге үй жұмысы. Біліп жүру керексіздер.
Алхамдулилла, бүгін өзіміздің кезекті сабағымызды бітірдік. Сіздерге тыңдағандарыңызға үлкен-үлкен рахмет. Кешіресіздер, енді бүгінгіге солай болып тұрады. Арғы жағы бүгінгіге солай болып тұрсын, өйткені сондай положение. Үлкен-үлкен сіздерге рахмет.